Сәлем, менің есім Маяна. Мен Шығыс Қазақстан облысынан келдім. Осы қысқы лагерьде оқып жатқанымызға бүгін 3-ші күн болды. Осы 3 күн ішінде алған әсерімді сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Мұнда маған бәрі қатты ұнады. Әсіресе 10-ші сынып бітірушілерге дұрыс бағыт-бағдар көрсету үшін өткізілетін семинарлар. Бұл семинарларда бізге уақытты тиімді пайдалану және ұлттық бірыңғай тестілеуге қарқынды дайындалудың жолын көрсетеді. Бұл лагердің басқа лагерлерден айырмашылығы қызықты іс-шаралардың өткізілуі. Бұл қысқы лагерге Қазақстанның бірнеше облысынан 400-ге оқушы жиналды. Бұл бізге жаңа достар табуға үлкен мүмкіндік деп ойлаймын. Сәлем достар, менің атым Талғат. Мен қазір Сүлеймен Демирел университетінде Educon компаниясының ұйымдастырған Интеркампында жүрмін. Біз бұның алдында Зайсан қаласында болған болатынбыз. Екі оқу-жаттығу лагерінің айырмашылығы, біз Зайсанда тек қана оқу, семинар, тренинг немесе тест деп қана жүретін болсақ, бұл жерде одан бөлек әртүрлі жатақханаға барған кезде активитилер болады. Біз солар арқылы өзімізді тек қана білім ғырынан емес, басқа жағынан да көрсете аламыз.